25-ші тамызға арналған жылды жорамал. Тоқта, бүгінгі күні барынша жинақы әрі сақ, мұқият болуға шақырамыз. Болмашы нәрселерге араласпағаның үшін. Жеке басыңыздың шаруасы шаш етектен. Тек маңызды шаруаларыңызды алдыңғы орынға қойыңыз. Өзгелердің шаруаларына араласпағаның үшін. Торпақ. Бұл күні аса жағымсыз жағдайлар уақыт тапшылығының салдарынан орын алуы мүмкін. Ешкімге көмектесем деп уәде бермеңіз. Бұл күні ең маңызды жеке шаруаларыңыздың шешімін таппайынша тоқтамаңыз. Егіздер. Ақшаңызға бай болыңыз. Қарызға ақша алып, қарызға ақша бермеңіз. Кейбір жоспарланып, келесіліп қойған шаруаларыңыз шешімін таппай, кейінгі уақытқа қалуы мүмкін. Сол себепті осындай жағдайларда қызбалыққа салынбай, төзімдірек болып отырсыңыз. Шаян, екі кеменің басын ұстаған суға кетеді деген. Бірнеше шаруаны бір уақыт алып шығамын деуіңіз қателіктерге, сәтсіздіктерге әкеп соқтыруы мүмкін. Сонымен қатар бүгінгі күні өз ойларыңызда, ұсыныстарыңызда ешкімен бөліспегеніңіз дұрыс. Арыстан. Қай жағынан алып қарасаңызда күн сәтті болатын сияқты. Әсіресе жеке өміріңіздегі жағдайлар жақсарынаға бұрылып, материалдық жағдайыңыздың жақсаруына да үлкен мүмкіндіктер болады. Бекеш, жұмыстағы қарбалы шаруаны атқару сізге үй мәселелері мен үй шаруаларын жасағаннан көрі жағымдырақ болма. Бүгінгі күні тым күйгелексіз. Сол себепті кездесулер мен отырыстар жоспарланған болса, кейінге қалдырыңыз. Таразы. Бұл күні бұрындары қарыздар болған таразыларға ескі қарыздары алдынан шығып, немесе атқарылмай кеткен шаруалар су бетіне қалғып шығуы мүмкін. Осының салдарынан қазіргі атқаруыңыз керек шаруалармен қатар, ескі шаруаларыңыз қабаттасып, басыңызға тұруы мүмкін. Саршаян, жеке ұсыныстар келіп түсуі мүмкін. Бұл жеке өміріңіздегі өзгерістермен қатар жұмысыңызға да қатысы болуы мүмкін. Алайда бұл ұсыныстарға бірден келісім бермеңіз. Алдымен барлық ақпараттарды жинақтап, таразылап алғаныңыз жөн. Мерген, іскерлік кездесулер мен сөйлесулер барынша сәтті өтеді. Бірнеше жемісті жобаны қанжығаңызға байлап, әжептәуір табыс түсіре аласыз. Ал махаббат жағынан алып қарар болсақ, бұл күн аса сәтті емес. Сүйікті адамыңызбен болмайтын жерден себеп сұрсып қалуыңыз мүмкін. Сол себепті бүгінгі күні сабырлық сақтап, тыныштықта болғаныңыз жөн. Тауешкі. Аз сөйлеп, көбірек әрекет етуіңіз керек. Өз жоспарларыңызға бөтен адамдарды қатыстырмауға тырысыңыз. Олардың іштарлығы сізді аяқтан шалуы мүмкін. Сонымен қатар өзгелердің шаруаларына мойын созбай, тек өз шаруаларыңызға бар назарыңызды бұрыңыз. Соқойғыш, бұл күні алдағы уақытта сізге жақсы қолдау көрсете алатын беделді адаммен танысуыңыз мүмкін, алайда шектен шығып кетпеңіз. Яғни, іскерлік қарым-қатынасты романтикалық қарым-қатынасқа айналдырамын деуші болмаңыз. Мұндай жағдайда ештеңесіз қалуыңыз мүмкін. Балықтар, жұмысыңызда қолыңыз босамауы мүмкін, ал жеке өміріңізге көңіл бөлуге мүмкіндік те болмайды. Сол себепті бүгінше романтикалық жоспарларыңызды кейінгі күндерге қалдырыңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.